Орал қаласы Назарбаев зияткерлік мектебінде көркем әдебиеттегі әйелдер бейнесі атты кітап фестивалі өтуде. 8-ші наурыз аналар мен арулар мерекесі қарсаңында ұйымдастырылған іс-шаралардың әр күні мағыналы айшықталып отыр. Оқушылар әйел жаратылысының бейнесі мен болмысын ашатын кітаптарды оқып пікір бөлісті. Кітап фест жобасы аясында ақын Ақыштап Бақтыгереевамен кездесті. Тақырыпты тілші толықтырады. Мектепте бір ай бойы оқушылар оқыған кітаптарына сілтеме жасайтын QR-код, акциялар, подкасттар, сауалнамалар мен видеороликтер және тақырыпқа сай суреттер салды. Бастысы оқыған кітаптары туралы ой-пікірлер алмасып, әңгімелеп берді. Бұдан балалар мен ойлаймын, тағы да болса бір мәрте жалпы әдемі сөзге үніледі, үлкен түйін жасайды, ең бастысы мақсаты сол. Сондықтан да жалпы мына мемлекет басшысы айтады ғой, бүгінгі таңда мына орта мектептер жүйесінде оқуға құштар мектеп деген атаумен қазір мына кітап оқу мәдениетін қалыптастыруға бағытталған үлкен жобалар іске асып жатыр. Сол жобалардың бір жалғасы. Мектеп ұжымы ақын шығармашылығын TEDx форматында зерделеді. Демек сахнаға түрлі спикерлер шығып, ана мен қыз арасындағы байланыс туралы әңгімеледі. Ақыштап Бақтыгереевамен шығармашылығымен байланыстырып, ой-пікірлерін білдірді. Дәлірек айтқанда, мектептің мақтаулы оқушы қыздары аналарымен бірге қадірлі қонақтың алдында сөз сөйледі. Қыз тәрбиесі, бойжеткен болмысы, ана махаббаты тақырыптарын өз өмірлерімен ұштастырды. Өмірдегі ең жақын, өмірдегі ең жылылық сыйлай алатын ең керемет адам ол сіздердің аналарыңыз. Аналарды бар уақытында қадірлеп үлгеріп қалыңыздар. Олар одан артық сізге жан болмайтынын еске түсіре кетейін. Білім ордасының өнерпаздары Ақыштап Бақтыгереевамның туындыларын жатқа оқып, ән шырқап би билет. Екі дүниеде де өзіңді ойлап жетемін. Аппақ гүлімде, Ақыштапымде. Шарада сөз алған Ақжайықтың Ақшағаласы ұлт келешегінің қыз тәрбиесімен ұштасуы, ана мен баланың жақындығы, ар мен намыстың сақталуы тақырыбында тілге тиек етті. Қыздарға құнды кеңестер айтып, өз шығармашылығынан өлеңдер оқып берді. Осындай іс-шаралардың қажеттігін, бүгінгі кездесудің қатты ұнағандығын айтты. Мына тәжірибелерін бөлісетін тәжірибе екен. Қыз бен ананың, ана мен қызының сырласу, осындай клубтар жетпейді бізге, осындай сағаттар жетпейді. Мен бүгінгі кеште ұйымдастырған кітапханашы, ұстаз, осындағы әсіресе мына аналарына, ата аналарына әдебиет оқытып отырған ұстаздар сіздерге және оның барлығын ұйымдастырып отқан мына мектептің басшысына бәріне-бәріне аналық алғыс айтқым келіп тұр. Мектеп директоры Айдарбек Айтбөкешев кітап фест жобасының берер жемісі жөнінде ой білдіріп, бүгінгі тұлғамен кездесудің ұрпақ үшін маңызын түйіндеді. Ұжым атынан естелік сый мен гүл шоқтарын тарту етті. Лұқпан Ерей, Рүстем Ишжанов, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.